Қайырлы күн! Қалайсыздар, не істеп жатырсыздар? Май, сен сұрағалы жағдайымыз жақсарып кетті. Сол хозяйканы күтіп тұрмыз, қашан толтырады екен деп. Жеп жеп алады да, барлығын босатып, вареньемді азайтып қойыпты. Давай, ертерек толтыр. Мен түсінбедім, мен бұл жерде не істеп тұрмын өңкей тәттілердің арасында? Обычно мен тамақ жейтін кезде, ет асқан кезде алып отырушы еді тарелкалармен бірге. Білмеймін, мына тәттілердің арасында не істеп тұрғанымды. Бір өзімді бір ыңғайсыз сезініп тұрғанымды қарашы. Қашаннан бері ыңғайсызданып қалғансың? Чертопалақсың ба, аджикасың ба, огоньсың ба, несің өзі? Огонь болып бәрімізді өртеп жібермеші. Е, мен барлық жерде әртүрлі қылып айтады ғой. Менің неше түрлі атым бар ғой. Если что, огонь болып, огонь болып өртеп жіберемін, ана майларыңды ерітіп ағызып жіберемін. Күлкім пришла, күлкім келтірмеші. Огонь болып қалай өртейсің? Кәне, өртенші, ал, көрейік, көрейік, көрейік. Дәл жеріңде тұр ғой өртенетін зат болып. Тихо, тихо, ұрыспай төбелесеміз, ұрыспай төбелесеміз. Тұрмыз ғой осы жерде еш жеріміз бүлінбей, тәп тәтті болып, сып свежий болып. Сендер ұқсап қайнаған емеспін мен, сып свежиймін. Құмшекерге араластыра салып, мені холодильникке тыға салады ғой, если что. Мен неғып тұрмын бұл жерде? Не в тему. Хозяйка, қайдасың? Мені сатып алатын кезде «Ой, қол сүртеміз» деп аласыңдар, бірақ барлық нәрсені сүртіп кетеді ғой осы хозяйка. Қызының мұрнын сүртеді бір қарасаң, пол сүртеді бір қарасаң, жер сүртеді. Түсінбедім мен осы, не үшін аласыңдар осы мені?